Қайтыс болған жақынының заттарын сақтауға бола ма? Көптеген адам науқас, немесе қайтыс болған туыстары мен достарының заттарымен не істеу керектігін білмей жатады. Оларды кию, немесе басқаларға беру қаншалықты дұрыс деп бас қатырады. Мұндай ойдың туындауына адамдар арасында тарап жатқан дұрыс емес түсініктер себеп. Адамға тиесілі заттар ол туралы белгілі бір естеліктер қалған жалғыз материалдық тасымалдаушы. Кең таралған қате түсінікке сәйкес, ауру адамдардың заттарында теріс энергия қалатындықтан, оларды кейінірек пайдаланған адамға кері әсер етіп кетуі мүмкін. Қазақ халқында бұл мәселеге қарапайым қарайды. Қайтыс болған туыстарының киімдерін жақындарына таратып, марқұмды еске алып, дұға бағыштап еске алу дәстүрі бұрыннан қалыптасқан. Адамның киімімен және жеке заттарынан туындауы мүмкін жалғыз нақты қауіп, кейбір жұқпалы аурулар, сондықтан әрине, бұл заттармен жанасудан медициналық себептерге байланысты аулақ болу керек. Сондай-ақ, психологтар мен психотерапевттерден науқас пен марқұмның заттарын қолданбау туралы кеңестерді естуге болады. Көбісі эмоционалды күйзелісті және жақыныңнан айырылудың ауырсынуын күшейтпес үшін заттарды сақтауды ұсынбайды. Және бұл ешқандай жаман энергиямен байланысты емес. Құрметті көрермендер, сіздер не дейсіздер?